RJ Brands Казахстан компаниясы әрбір қазақстандықты қуантуға әзір. Pepsi, 7-Up, немесе Mirinda сусындарының бірін сатып алып, су жаңа Toyota 70 маркалы көлігіне ие бола алас. Ал асыға алшынан түсіп, Toyota-ны тізгіндеген алғашқы жеңімпаз Шымкенттік болып шықты. Су жаңа тұлпарды тарту еткен компания өкілдері бұл науқанды көпшілікке паш етіп, концерт беріп, кілтті салтанатты түрде табыстады. А ключи уже от вашего автомобиля. Поздравляю с победой. Аплодисменты. Назима, простите. Айдос Мамбеталиевтің айы оңынан туған күн болды. Су жаңа Toyota Camry 70 тұлпарын тізгіндесе, оның кілтін Black Star лейбілінің әншісі Назиманың өзі табыстады. Шардараның тубасы Айдос небәрі 10 кодты тіркеп, осындай қуанышқа кенеліп отыр. Бірінші звондаған кезде сенбедім басында, кейін шынды екеніне қатты қуанып, бүкіл ел қуанып отыр, елім қуанып отыр. Рахмет. Бұндай ұтысқа кезгелген қазақстандық ие бола алады. Ол үшін тек арнайы сары қақпағы бар Pepsi, 7-Up немесе Mirinda бөтелкесін сатып алып, қақпағының астындағы кодты pepsi.kz, vplus.me сайтына тіркесе, немесе код пен аты жөні және қала атауын 3775 нөміріне SMS арқылы жолдаса болғаны. RG Brands Қазақстан компаниясының өкілдері бұл науқан Қазақстанның түкпір-түкпірінде ұйымдастырылады деп отыр. Әр екі апта сайын бізде 30 ойын өткізіледі. Тамыз айының соңына дейін бұл науқан жалғасатын болады. Мәселен, келесі Toyota Camry 70 автокөлігінің кілтін табыстауды біз Нұрсұлтан қаласында осы жұма күні ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Жеңімпаз қай қалада болса да біздің шақыртуымызбен салтанатты түрде кілт табысталады. Компания өкілдерінің айтуынша, науқанға қатысушыларға 7 бірдей Toyota Camry 70 автокөлігінен бөлек, алғашқы 5 кодты тіркегендердің қалта фондарына 350 теңге бірлік жүктеледі дейді. Толық мәліметті pepsi.kz сайтынан білуге болады. Ал Шымкенттегі шарада түрлі сайыстар ұйымдастырылып, жеңімпаздарға Pepsi бренді ұсынған жүлделер үлестірілді. Мақсат Жақсыбайұлы, Нұрболат Әмір, Роман Пірімқұлов, Информбюро, Шымкент.